Абайдың қара сөздері 23-ші сөзі. Біздің қазақты оңдырмай жүрген бір қуаныш, бір жұбаныш дегендер бар. Оның қуанышы елде бір жаманды тауып, я бір адамның бұл өзі қылмаған жаманшылығы шықса қуанады. Айтады, Құдай пәленшеден сақтасын, о да адаммын деп жүр ғой, оның қасында біз сәулелі кісінің бірі емеспіз бе, оған қарағанда мен таза кісі емеспін бе, деп, оған Құдай тағала айтып па, пәленшеден тәуір болсам болады деп, я білгендер айтып па, әйтеуір өзіңнен наданшылығы асқан, я жаманшылығы артылған кісі табылса, сен жаманға қосылмайсың деп, жаманға салысып жақсы бола ма, жақсыға салысып жақсы болады дағы, 100 ат бәйгеге қосылса, мен бәйге алдым деген сөз болса, алдында неше ат бар, деп сұрар, артында неше ат бар еді деп сұрағанның несі сөз, мен 5 аттан, 10 аттан ілгері едім дегеннің несі қуаныш? Енді жұбанышы жалғыз біз бе, елдің бәрі сөйтіп-ақ жүр ғой, көппен көрген ұлы той, көппен бірге болсақ болады да деген сөзді жұбаныш қылады. Оған Құдай тағала айтып па, көптен қалмасам болады деп, көпке қаһарым жүрмейді деп, көпке тұзағым жетпейді деп пе, ғылым көпке келіп пе, біреуден тарап па, хикмет көптен тарай ма, бірден тарай ма, көпке қорлық жүрмей ме, бір үйдің іші түгел ауырса, жеңіл тие ме, жер білмеген көп адам адасып жүрсе, бір жер білетұғын кісінің керегі жоқ па екен? Көп кісі жолаушының бәрінің аты арығаны жақсы ма, жоқ жармысы арыса, жармысының күйлісі жақсы ма? Жұт келсе, елдің бәрінің түгел жұтанғаны жақсы ма, жарым-жартысы аман қалғаны жақсы ма? Осы көп ақымақтың бір ақымаққа несі жұбаныш? Тұқымымызбен аузымыз сасық болушы еді деген жаман күйеу қалыңдығын жеңіп пе, көңілін сол сөзі разы қылуға жетіп пе, ендеше, көбіңнен қалма, сен де аузыңды сасыта бер деп пе?